бастап тіске қосуға 15 минут уақыт кетеді бастық. Нысананы тұрақтандыру үстінде емес, тез арада хабардар боларсыз. 1984 жылы Лос-Анджелес. Лос-Анджелес мамырдың 12 жұлдызы, 1984 жыл. Тәңір тұзақ өзінің жеңілгенін біліп, шыдамастығыс деді. Олы, бір ақырластырушыны соғыстан бұрғы кезге апарып тастады. Ол кімді нысана қалып отыр? Менің анам Сара. Егер олы, мақсатына жетсе, мен өмірге келмеймін. Шешемді осы әдіспен өлтірмекші. Бізді жеңісте мақұрым етіп, бүгінгі кешті тарих бетінен өшірмекші. Сонда оған қарсы шығатын армия құрып жоғалады. Тәңір тұзағы осы әдіспен ғана жеңіске қол жеткізбекші. Бізде осы техникадан пайдаланып, бір адамды бұрынғы кезге жіберуіміз керек. Бұлай істей аламыз ба, әлі белгісіз. Мен барайын. Мен барайын. Мен барайын. Мен барамыз. Мен жіберіңіз. Мен жіберіңіз. Мұнша көп адамның ішінен неге сені таңдаймын? Осы туралы айтшы ғане. Жанымды тегуге разымын. Бұл адамдардың бәрі Сара Коннорға өз өмірін арнайлады. Сенің қандай ерекшелігің бар? Себебін білесің. Маған ол туралы айтқансың, Джон. Оны жақсы түсінемін. Оны қорғауға мені жібер. Қару алмайын ба? Машинаны дайындауға 15 минут керек, мырза. Қазір тұрған жерін анықтап, сізге хабарлаймыз. Лос-Анджелес, 1984 жыл. Лос-Анджелес, 12 мамыр. 84 жыл. Скайнет бәрінің біткенін білді. Сөйтіп өзінің артықшылығын пайдаланды. Соғыс басталмай тұрып, терминаторын өткен шаққа жіберді. Олардың көзегені кім сонда? Менің анам, Сара Коннор. Жоспар іске асса, мен дүниеге келмейм. Машина анамды өлтіреді. Сөйтіп олар бүгінгі жеңісімізді қосқанда, барлық жеңістерімізді жоққа шығарады. Машиналармен күресетіндей қарсылық көрсете алмаймыз. Олардың жоспар іске асса, Скайне жеңеді. Өздерінің технологиясын қолданайық. Ол жаққа біреуді жіберейік. Ол әдіс іске асама жоқ па білмейміз ғой. Мен барам. Мен барам. Мен барам. Мен барам, мырза. Мен барам, мырза. Мен барам. Мен барам. Рұқсат етіңіз. Риз айтшы. Неге сені жіберуім керек? Сара Коннор үшін жанымды қиюға бармын. Сарбаздардың ешқайсысы Сара Коннор үшін аянып қалмайды. Сен неге сұранып тұрсың? Мен оны білем. Есіңдеме, маған ол туралы көп айтып едің ғой, Джон. Мен оны